Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет армысыздар. Түркістанда орман және дала өртінің алдын алу мақсатында оқу жаттығу өтті. Оған облыстағы барлық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мен табиғатты қорғау және орман шаруашылығы басқармасының өкілдері қатысты. Алдын ала дайындалған сценарий бойынша дала отқа оранды. Құрғақ шөп бірден лап етіп желмен бірге күшейе түсті. Өрт сөндірушілер арнайы техниканың көмегімен бірден қызыл жалынды сөндіруге кірісті. Арада жарты сағат уақыт өткенде өрт толық өшірілді. Оқу жаттығуға 46 техника мен жеке құрамның 110 қызметкері жұмылдырылды. Айта кетейік, өткен жылы Түркістан облысында 8 табиғи өрт оқиғасы тіркелді. Тілсіз жау 39 гектар аумақты шарпыды. Экологтардың айтуынша, дала өртінің кесірінен кейбір өсімдіктер жойылып кетуі әбден мүмкін. Әрі оқу жаттығу өзара іс-қимылды пысықтау үшін өткізіледі. Дала өртін болдырмау үшін жол бойларында өрт сөндіру минералды өртке қарсы жолақ жұрту жұмыстар жүргізіліп атыр. Темір жол бойларында және егістік алқаптарында осындай минералды жолақ жұмыстары жүргізілді. 1560 бұл тіқіні осы республикалық жолақ жұру маңызы бар жолларды. Ертіс өңірінде өзен көлдерді тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Бір айға созылатын шара барысында ірілі ұсақты 300-ге жуық су қоймасы тазаланады. Олардың қатарына Павлодар облысы арқылы өтетін Ертіс өзені мен Сәтбаев каналы да кіреді. Экологиялық акцияға қатысушылар үшін жұмыс ауқымы өте кең. Бұл жолы Павлодар мемлекеттік университетінің студенттері көмекке келді. Олар Ертістің сағасы Усолка өзенінің бойын тұрмыстық қалдықтардан тазартты. Өзенге зәкір салған табиғатты қорғаушылар су түбінен синтетикалық аулар басқа да қоқыс қалдықтарын жағаға шығарды. Олар рұқсат етілмеген ау қармақтар бүгінде бей-берекет қолданылатынын айтады. Акцияның алғашқы күнінде Усолка өзенінің 10 шақырымы тазартылды. Сет қою заңсыз болып табылады енді. Мына енді оны жинамай қалдырып кеткендіктен ана балықтар оны суды ластайды. Шіріген балық. Біздің енді жылда болатын акция бұл. Енді сол өзендерді, өзендердің түбін, өзендердің жиегін тазалау акция өткіземіз. Ол өзі 1 мамырдан 31 мамырға шейін өткізетін. Судың астында түскен аударды жинайды. Ол енді ертең балалар шомылса, кісі шомылса, соған оратылып қалмасын енді, сол жаман жағдай болмасын деп. Елімізде жақында ғана құрылған туристік полицияның Ақмола облысындағы өкілдері өз жұмыстарына кірісті. Аталған қызмет өңірдегі табиғаты көркем Зеренді және Бурабай курортты аймақтарында орын тепкен. Бас аяғы 10 қызметкерден тұратын жаңа құрамның алғашқы жұмыс күнін тілшіміз Дамир Берікұлы көріп қайтты. Равняясь смирно, приказываю заступить на охрану общественного порядка по несению службы Шучинско-Боровской курортной зоны. Министрліктен келген су жаңа форма мен құрылғыларын қол қылып, Бурабайдағы туристік полиция бүгін өз жұмыстарын ресми түрде бастады. Жаңа құрамға қазір таңырқап, тіпті түсінбей қарап жатқандары көп. Сөйтсек, туристік полиция әдеттегі сақшы секілді туристерді жазалап, тәртіпке салу үшін емес, оларға жол көрсетіп, қылмыстың алдын алу үшін құрылған екен. Әкімшілік іс қозғау және тағы да басқа әкімшілік құқық бұзушылықтарды анықтау біздің міндетімізге жатпайды. Бізде олармен кеңес беру, алдын алу жұмыстарын өткізу, және олар адасып кетпеу, және шетел азаматтар және туристер білместіктен құқық бұзушылығын жасап қоймауын алдын алу. Туристік полицияға жаңа киім ғана емес, курортты аймақтың ауасын ластамау үшін электромобиль де берілген. Енді олар сонымен Бурабайды аралап күндіз-түні қызмет атқарады. Айтпақшы, туристерге жол көрсететін полицейлердің барлығы қазақ және орыс тілдерімен қатар ағылшын тілінде меңгерген. I'm an officer of the tourist police, and I would like to ask you about our country, about... Okay, so what is your aim of visiting Kazakhstan? I'm from Texas in the United States, and that's how I know my friend. Американың Техас штатынан келген Дэвид Миллер саяхаттағанды ұнатады. 68 жасар профессор әлемде дәл осындай туристік полиция көрген жоқпын дейді. Мен әлемнің көптеген елдерінде болдым, бірақ дәл осындай қызметті байқамаппын. Бұрын мен мысалы Мысырда тұрғанда туристік полиция деген болды, бірақ олар тек жол көрсетуші кеңесші ретінде жүреді. Мүмкін айырмашылықтары бар шығар, бірақ мен Бурабайда туристік полицияны көріп таң қалдым. Ақиқатында
жылында біздегі туристик полицияның да қызметі қонақтарға бағдар беріп, олардың өзін қауіпсіз сезінуге жағдай жасау. Курортты аймақтағы тәртіп сақшылары бақылау жағынан тек шетелдіктердің виза мерзімін ғана тексере алады. Жалпы Бурабайға былтыр 400 мыңға жоқ турист келсе, биыл бұл көрсеткіш 600 мыңға асып, тіпті 700 мыңға жетеді дейді мамандар. Сондықтан туристик полицияға жүктелер міндет көбеймесе азаяр емес. Дамир Берегұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Атырау облысының полиция департаменті де тұрғындарға құқықтық кеңестер беру мақсатында жолда қабылдау акциясын өткізуде. Акция басталған жарты күннің өзінде құқық қорғаушыларға тұрғындар тарапынан 250-ге жуық сауал түскен. Олардың 236-сына сол жерде нақты жауаптар берілді. Көпшіліктің сұрақтарын мамандар департаменттің әлеуметтік желілеріндегі ресми парақшалар арқылы онлайн түрінде де тікелей қабылдап жатыр. Әкімшілік полиция, көші-қон полиция басқармалары мен жергілікті полиция қызметінің өкілдері жұртшылықтың көкейінде жүрген сауалдардың барлығына жедел жауап беруге тырысуда. Арыс-шағын, мөлтек аудандар мен қала көшелеріндегі проблемаға қатысты туындаса, полицияның арнайы сараптама тобы барып, мәселені бірден шешуде. Көптеген сұрақтар тіркеу емтихан саласы бойынша, штраф мәселесі бойынша келіп жатыр. Олардың бәрі мына жерде жауаптар қанағаттанып алып кетіп жатыр. Бізде іште шешілетін сұрақтар бойынша біз өзіміз жазбаша арызын алып қалып, артынан жауап береміз. Сауалдар мына машинаны Армениядан келген машиналардың тіркелу саласы бойынша, жоғалтып алған тек паспорттарды жоғалтып алу бойынша, жүргізу куәліктерін қалау бойынша, мына кордон бізге түскен айыппұлдарды төлеу мәселелері бойынша, машиналардың переоборудованиесі бойынша сондай сауалдар түсіп отыр. Шымкентте екі күн бойына тәртіп сақшылары халықпен тікелей жүздесіп, арыз шағымын жолда тыңдайды. Жолда қабылдау акциясы шаһардағы халыққа қызмет көрсету орталығында және Сайрам елді мекені Ибрагим Ата көшесі бойында орналасқан өзбек драма театрының алдында өтуде. Шараның мақсаты азаматтардың құқықтық сауатын және олардың жол қауіпсіздігі ережелерін сақтаудағы жауапкершілігін арттырып, құқықтық көмек көрсету. Әрі қоғам мен билік арасындағы байланыс алаңын кеңейту. Мобильдік қабылдауға жүгінгендердің дені жол сақшыларының жұмысына қатысты болды. Ал кейбір азаматтар жол ережесінің бұзған-бұзбағандығында тексеріп үлгерді. Келіп өзім сұрақтарымды қойдым, праваны қайдан алып, қайдан қойдым, автосонға барып, оқымай-ақ автошколаны мемлекетке 3000 теңге ақшасын төлеп, алуға болатынын білдім, экзамен тапсырып. Сол шешілді сұрақтарымның барлығы. Халықтардың жағдайын жасап, біз осындай акцияны өткізіп жатырмыз. Көпшілігі мына әкімшілік сұрақтары сол. Жаңа дегі машиналарды шотқа қою, шығару, одан кейін айыппұлдардың мәселелері сонымен келеді. Одан кейін қару-жарақ бойынша бізге әсер ететін біздің қызметіміздегі. Солардың бәрін осы жерде шешіп беріп жатырмыз. Біріккен ұлттар ұйымы Қазақстанның Сириядағы жанжал аймақтарындағы отандастарын елге қайтару бастамасын құптайды. Тәуелсіз сарапшы өзге мемлекеттердің осындай игі миссияны орындауға шақырады. Фиануала Ни Аулайның айтуынша, Қазақстан әйелдер мен балаларды елге қайтару мүмкін екендігін көрсетті және орындауға болатынын дәлелдеді. Естеріңізге сала кетсек, Жусан 2 операциясы аясында мамырдың 7-сі мен 9-ы күндері Сириядан 231 отандасымыз елге жеткізілді. Оның 156-сы балалар. Қазір елге оралғандар Ақтау қаласы маңында оңалтудан өтіп, жатағым идеологиясынан айығуда. Бұған ең мықты теолог және психолог мамандары жұмылдырылған. Бұл маңызды гуманитарлық бастама күрделі жағдайға ұшыраған балалар мен аналардың құқығын қорғап, жаһандық деңгейдегі елеулі мәселенің шешілуіне жол ашады. Осындай іс-әрекетті қайталау басқа мемлекеттердің жауапкершілігі. Қазақстанның гуманитарлық бастамасын өзгелерге үлгетуге шақырам. Ел аймақтарында еңбекақы төлеудің жаңа жүйесі қолданылып жатыр. Әділет министрлігі Маңғыстау облысының әкімдігі мен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі қызметшілер жобасын балмен бағалау жобасын енгізген болатын. Өткен жылы іске қосылған жаңа жүйеде жалақы мен сыйақының көлемі өзгертіледі. Соңғысының артуы қызметкердің атқарған жұмыс ауқымы мен күрделілігіне тікелей байланысты. Осы ретте қызылордалық мемлекеттік қызметшілер арасынан да миллионерлер шығып жатыр. Мәселен, мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің облыс бойынша департаментінің 9 маманы былтырғы жемісті жұмысы үшін 1 000 000 теңгеден астам сыйақы алды. Өз басым
өзім алған бонусты 2017 жылы автокөлік несиеге алған болатынтұм. Сон несемді жабуға пайдаланамын. Бұл бұдан әрі мен қарсыз өмір сүруіме көмектесу деуге толық негіз бар. Әрине бұндай бонустардың төленуі әрбір мемлекет қызметкерінің бұдан әрі жұмысын өзін жетілдіріп, өзін білімін арттыруға бар күш-жігерін жұмсап, толыққанды жұмыс жасауына итермелейді және жігерлендіреді деп айтуға болады. Қазақ еліні төрткүл әлемге танытып жүрген жас әнші Ержан Максим елорда төрінде жеке концертін өткізеді. Болашағынан мол үміт күттірер дарын иесіне мәдениет және спорт министрлігі қолдау көрсетпек. Ал хабар агенттігі жас таланттың шығармашылығына арналған деректі фильм түсіріп, алғашқы ірі концертінің телевизиялық нұсқасын елорда күніне орай қалың көрерменнің назарына ұсынбақ. Толығырақ тілші материалында. 12 жастағы әншінің қоржында 10-ға жуық халықаралық байқаудың жүлдесі бар. Ресей, Латвия, Грузия, Италия елдерінің әнсүйер қауымы оралдық баланың өнеріне тәнті. Ержанның ендігі мақсаты қазақ елін әлемге таныту. Қазір ол жеке концертіне дайындық үстінде. Ержан 7 жасында да Орал қаласында қайырымдылық ретінде концертін беріп өткен болатын. Кішкентай болса да Орал қаласында. Онда екінші топтағы мүгедек балаға жаңа қаржылай билеттен түскен қаржыны тапсырып, елдің батасын алған болатын. Биылғы осы үлкен концерті өткелі жатыр. Жанұямызбен қолдап жатырмыз, қобалжып та жүрміз. Кеш елорданың Қазақстан концерттік залында еліміздің мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен 28 маусымда өтеді. Ал хабар агенттігі акционерлік қоғамы бас ақпараттық демеуші ретінде Ержанның шығармашылығына арналған деректі фильм түсірмек. Бұйырса, маусым айының соңында болатын концертті түсіріп, өзіміздің ең кәсіби деген телевизия мамандарын жұмылдыра отырып, қала күнінде Қазақстан көрерменіне сыйлық ретінде ұсынбақшымыз. Сонымен қатар білесіздер, агенттікке қарасты Қазақ ТВ телеарнасы әлемде спутниктік желі арқылы хабар таратады. Бұл концертті біз хабар арнасымен қатар Қазақ ТВ телеарнасы арқылы да көрсетпекшіміз. Әзірге концерттің жай жапсары құпия, кеш еліміздің белгілі әншілердің қатысуымен өтетіні белгілі. Сонымен қатар ресейлік «Голос» дети байқауының жеңімпазы Микела Абрамова мен анасы Алсуда қатысуы мүмкін. Қазіргі уақытта келіссөздер жүргізіліп жатыр. Жаңа әндер, жасу жерде клиптер түсіру. Өзімнің арманым әлемді жұлдыз болу. Ержанның аларасы алда, олай дейтініміз жасаншы Димаш Құдайбергенов пен Данэлия Төлешеваның ізімен 2020 жылы Ақшта өтетін The World's Best таланттар шоуына қатысу мүмкін. Салық министрлік Ержан Максимнің кандидатурасын ұсынып, барынша қолдау көрсетуге дайын. Ақмарал Есімханова және Айдос Меделбеков, Хабар 24. Хабар арнасы Еуровижн байқауын тікелей эфирде көрсетеді. 200 миллион аудиториясы бар ән сайысы биыл Израильдің Тель-Авив қаласында өтеді. Оған 41 елдің әншілері қатыспақ. Олардың ішінде 6 мемлекеттің қатысушылары автоматты түрде гранд финалға өтеді. Олар байқаудың негізін қалаушылар мен демеушілері: Франция, Германия, Италия, Испания, Ұлыбритания және Израиль. Музыкалық шара осымен 64-ші рет ұйымдастырылып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, хабар арнасы бұған дейін балалар арасындағы Еуровижн байқауын көрсеткен еді. Музыка сүйер қауымға әлемнің жаңа музыка саласындағы жаңа музыканың жаңа лебін, музыканың жаңа бағытын, жаңағы сол жерде қойылатын шоуды әлемнің басқа елдерімен бірге бір уақытта тамашалауға мүмкіндік туып тұр. Енді бүгін және ертең жартылай финалдарды көрсетеміз, ал бейсенбі күні байқаудың финалы өтеді. Сондықтан барша музыка сүйер қауымды осы Евровидение байқауын көруге шақырамыз. Әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 арнасы қосулы болсын. Жағымды жаңалық көп болсын.